Кайырлы акшамлар, бүгін Хрым ишгалінің 706 күні. Эфирде заман, студияда Эльмаза Санчалышмақта. Украина иктисади инкишафы ве тижарет назиры Айварас Абрамовичус истифаға кетмеге қарарға келді. Бұны о брифинг девамында білдірді. Айтқанна көре не о, неді оның тақымы ачық қабаржылық ичун яда ескі үкімет услибінде девлет паралар бойынша незарет тешкіл етмеге истегенлеріні гизлемеге истеми. Абрамовичуздың қайт еткеніне көре Петр Порошенконың тарафдары олған халық депутаты Игорь Кононенко она қаршы арекет башлады. Абрамовичус Украина Юхары шурасының оның истифаға кетмесі üçün рей бермеге рижа етті. Бұнен берабер оның айтқанна көре Украинаның бұтын тарихы бойынша иктисадият назирлігінде ән бұйық ислячы тақымыны тәшкіл ете білді. Ве сонки ел içinde bu yönelişte pek çok iş yapıldı. Nazirinin istифаға кетмесіне 9 devlet nazirleri, олардың арасында Канада, Франкистан, Алмания, Италия, Япония, Литва, Исвечия, Бүйік Британия ве Америка Қошма Штатлары ось мемнунетсізлігіні білдірді. Дипломатлар бераберлік ариза имзаладылар. Анда Абрамовичус Украинаның иктисадиятыны МВФ талапларына көре денештіре білген ислячы оларақ белгілене. 2 дня назад принес полный пакет документов для назначения и заявил: я ваш новый зам. Я в команде Кононенко, и моя кандидатура уже согласована наверху. После этого мне поступил звонок из администрации президента с настоятельной рекомендацией взять этого человека, а также еще одного на должность замминистра по обороне. На что я ответил: я частью этого дерибана не буду. И попросил, чтобы меня освободили от должности. Мы с командой готовы уходить незамедлительно и ни в коем случае не хотели бы затягивать этот процесс на неделю или на месяц. Поэтому я прошу Верховную Раду проголосовать за мою ставку уже завтра. Қырымның Русь махкемесі Мустафа Дегерменджіні апысты қалдырды. Январінің 25-інде Ярымаданын Русь юхары махкемесі 26 февраль іші бойынша яқаланғанының апелляцион шекеетіні рет етті ве СИЗОда бұлынған мұдеттіні март 8-не қадар ұзатты. Русия қанунларына көре тақыға девамында гражданларны изоляторды 2 ел девамында қалдыра білелер. Бұл ақында Заир Смедляев білдірді. Оның сөзлеріне көре қарарының махкеме 20 даққа içinde қабыл етті. Ярын Қырымның юқары махкемесі Меджлис рейсінің муавені Ахтем Чигоз адлиеджісінің оның март 8-не қадар апысты қалдырмасы бойынша апелляцион шекеетіні бақажақ. Украинада февраль 26-сы Русия ишгалине Қырым татар қаршылық күні оларақ илян етілді. Бұл yönelişte Украина юқары шурасы 2016 сенесінде қайт етілежек байрам ве юбилейлер арасында 26 февраль күніні девлет севесінде анылажақ күн оларақ белгіленді. Бұл күні Ахмезжетте Украина бүтінлігі üçün митинге чыққан Қырым татарларының наразылығының екінші елығы қайт етілежек. Митинге Қырым татарларының оппонентлері Русия тарафдарлары еді. Айны олар Қырымның Русияге қошылмасыны талап еті еделер. Ишгалден соң Русия полиция хадимлері Қырым татарлар митинге иштирак еткенлеріні махкеме етмеге башлады. Русия тақиқатының малюматына көре митинг девамында Аксеновның тарафында наразылық білдіргенлерінің екісі еляк олды. 79-ы есе зарар көрді. Мазлумлар өз қабатыны танымайып ішні сияси сымарыш оларақ белгілейлер. Просив би як виключення додати відзначення 2-річчя мітингу кримських татар у Сімферополі на відзначення територіальної цілісності України з голосу, а потім буде підготовлено постанову про відповідне встановлення спеціального дня, для того, щоб ми зараз дали змогу кримським татарам провести в Києві відповідні заходи. Ті, хто не пам'ятає своє коріння, тоді не проростуть у своє майбутнє. Тому прошу підтримати разом обов'язково з правками, які голова комітету Княжицький вніс з голосу, перш за все щодо відзначення мітингу кримських татар, який назавжди війде у новітню українську історію
як символ того, що кримські татари – це частина великої української нації і що це патріоти єдиної соборної України, на відміну від проросійського населення Криму, яке зрадило державу, в якій і пенсію отримувало, і жило, і продалося окупантам. Добре. 208. Це перемога. Ишших сонрувлері қырымлыларының яшайышыны мөрекеплештірмеге девам еті. Ахмеджит районының трудовое спокойное Денисовка кой сакинлері сонки вақытлары сөндіру жедвеллері riayet етілмесіне шикайет етелер. Қатырлатамыз ноябрь 20-сінде Херсон вилаятында Қырымны электроэнергиянен темен еткен дорт электродереги патлатылған еді. Қырымның Русь акиметі февкуляде вазиетні илян етті. Декабрь айында Русия Кубаньдан энергокопырының экі ағыны ішке түсірді. Язға яқын есе Русия мемориеті да экі ағыны қошмаға ниетлене. Русия үкіметінің ишандырғанына көре, бұның ярдымы еле ярым аданның толы шекелді электроэнергиянен темин етмеге мүмкін олacak. Плохо. Через 2 часа, через 3 часа дают свет. Вот. Ну, сидим без света. Хорошо, хоть еще печка есть. Топить можно, чтобы это само обогреваться. Ну, так плохо, конечно. Но это мучение до мая месяца такое. Вечером в 6 часов выключают, в 9 включают. Бывает днем на 2, на час, на 3 отключат, как когда. Каждый день выключают. Хоть на 2 часа, на 3 часа выключают. Даже есть и утром выключают, и вечером. Вечером это обязательно. Один день бывает на 2 часа выключает, а второй на 6 и на 8. Видно, кто дежурит, тот и как хотит. Яраманда дады ичтимai объектлер için ерештілген 2000 дизель генератордан 147-сі іштен чыққан. Bu haqda Qırımның Ruсь акимиетінің топлашуында февкуляде назирлік Хадимы білдірді. Ләкин Ахярда ерлешкен генератор тамирлев заводы айда тек 2 генераторны тамирлей біле екен. Işçilerinin sözlerine көре тамирлев için керек olған едек парчалары, яни запчастлеріні четел мемлекетлерден кетірмек керектір. Оларны есе санкциялар olғаны için кетіріп оламайлар. Аксенов Озю Назирлер шурасында отырып күнді уч генератор тамирлемеге ишандыра. Уху Хорчалав тақымы үкіметні Қырымның Ашайт Қамачавы бойынша қабыл етілген қарарыны рет етмеге талап еті. Бүгін Киевнің мемориет махкемесінде бұл іш бойынша бірінші топлашув кечті. Ама махкеме чоққа сүрмеді, чүнки Адлия Назирлігінің темсілжісі топлашувға азырды келеді. Бұл Қырым сакені Дмитрий Незвинский айны о Украина Назирлер кабинетіне қаршы махкемеге шикает йолады. Айтқанына көре тижери блокадасына қаршы шықмай, ләкин акимиет шығарған қарарынан бірінші мадесінен разы дегіл. Бұл мадеде кечірмеге рұқсет етілген 23 шахти шелерінің жедвелі белгіленген. Кабінет міністрів, приймаючи цю постанову, за основу взяв 370 статтю Митного кодексу України. У всьому світі ця стаття називається статтею туриста. Тобто на сьогоднішній день кримчани, які виїжджають на материкову частину України, юридично для України вважаються туристами. Mahkemege Qırım ailesi de keldi, onlar keşken sene sentyabr ayında yarmadаны terk etmege mecbur oldu. Lakin hala da o şeylerini Қытай Украинаға keçirip olamalar. Mahkemede şartlık yapmağa hazırlar. Список крайне ограничен, и, скажем, вывести какие-то предметы мебели, телевизор, там у меня есть тренажер, да, я уже не могу. То есть фактически я должен все это бросить в Крыму и здесь как-то пытаться это купить. Ишінің mahkeme коллегиясы Огрине Незвинскийнің қарарынан бірінші мадесі оның ақларының насыл бозғанını анlatmaға рича етті. Шикаятны айретнен дінлелер. Уплаты дозволяють, а наші не дозволяють. Назирлер кабинетінің Адлия Назирлігінің векілі тақдим еті. Мемор топлашывны башқа күнге кечірмеге рича еті. Айтқанына көре шикаятнен керекли дәрежеде таныш олмады, чүнки вақыт аз еді. Ухвала про дату і час місця засідання надійшла тільки 26.01.2016 року. На даний момент у мене, як у представника, нормативно-правовий акт Кабінету міністрів України поки що відсутній. Проте мені відомо, що Кабінет міністрів до Міністерства юстиції України вже направив
Суд вважає, що у вас було достатньо часу з моменту відкриття провадження у справі. Ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зрозуміло? Тому готуйтеся, будь ласка, добре? Невбеттеки махкеме топлашуы февральнын 10-да кечечек. Окуну махкемечилер сонки карарына чакара билелер. Незвинский ise махкеме işi devam etken zamanda hakimiyet kararını lahu etmege talap etti. Mahkemeciler ise ret etti. Наталка Калинка, Эльдар Ситаров, Zaman, АТР. Украина tarafından diversiya. Sanki aynı böyle hareketler yarımadada domuzlarının Afrikalı taun hastalığının peyda olmasına getirdi. Bunu Первый Крымский telekanalının efirinde Kırım'ın Rus Memuriyetinin yolbaşçısı Sergey Aksionov'un sözlerine цитата olarak getirildi. Из-за появления в Крыму очага африканской чумы свиней начаты проверки правоохранительными органами. Об этом сообщил глава республики Сергей Аксенов. Власти полагают, что вспышка может быть связана с диверсией со стороны Украины. Domuz grip hastalığı 176 Ukraynalılarının ölümüne getirdi. H1N1 virüsünün hastalanğanların en ziyadesi Odessa vilayetinde kayıt edildi. Anda bu hastalıktan 34 insan helak oldu. Sağlık Saqlav Nazirliğinin malumatına göre epidemiya mevsiminin başlanıvının grip ve diğer virüstan zarar görgenlerinin sayısı 4 milyon insanı teşkil etti. Bu göstergeç Ukrayna ehalesinin tahminen 8%'ını teşkil etti. Hastalanğanlarının 60% балаларdır. З початку епідемічного сезону, за оперативними даними, зареєстровано 176 лабораторно підтверджених летальних випадків від грипу, з них 2 дітей віком до 17 років, і 1 випадок вагітна жінка. Серед ідентифікованих вірусів 22 випадки смерті – це вірус грипу А нетипований, 2 випадки грипу типу Б. Основна маса 152 випадки – це грип H1N1, який характеризується, власне, особливою небезпекою для дорослого віку, молодого дорослого віку, тому більшість випадків, якраз, якщо не всі, серед дорослого населення. Rusya ile açıq cenk başlamasının tehlikesi arttı. Bunu Ukrayna prezidenti Almaniyalı Bild neşrinin intervyusunda bildirdi. Onun aytkanına göre alazırda Donbass'ta 8000 Rusya askeri ve yanı harbi noktalar buluna. Bunun beraber daimi ogrenivler ötkerildi. Ukrayna'nın kurçalamak için devlet Almanya'dan silah kabul etmege hazır. Çünkü söz Avrupa'nın kavsızlığı hakkında yürsetili. Kabarcılığa karşı prokuraturasında seçiminin sonki etapı başlandı. Namzetler özlerini maqtay ve kolaysız suallerge cevap vereler. İmtihancılar namzetlerini profesyonel bilgilerinden gayrı şahsi hayatının meraklanalar. Субъетке бірінші сырасында Алина Живницкая кіре о 26 yaşında Харьковден келді. Mahkemege yollanılған жинайшыларының sayısını шымды хатırlап оламай, ama en parlaq сөйлеріні айтып чықа. По 3 моїм кримінальним провадженням винесено вироки і 2 ще слухаються. Я повідомляла про кримінальне провадження стосовно особи, яка публічно під час антимайдану, який був у Харкові, організовувала захват Харківської ОДА і публічно закликала до зміни конституційного ладу. Намзет ортада киноклардайсы комиссия залары отыра. Айны более шекілде қабарчылыққа қаршы күрешчілер имтианларını тапшыралар. İmtihanlarına cemaat teşkilatçıları, hal депутатлары ve prokuratura xadimleri kabul etti. Onlar bir namzetinin şahsi malumatlarıyla tanışlar. Вот у вас чоловік є, да? А в Росії він часто є? Ну, він до своїх рідних їздить, але вони не в Криму. Ну, до своїх. Ну, але я з ним ж не проживаю, і тому я їх не знаю. Я розумію. В одном и том же деле отец судья, вы прокурор. Вам це буде мішати? Якщо вже так станеться, що я буду в ньому приймати якусь участь, я відповідно буду ставити питання перед керівником, доповідати йому про наявний конфлікт інтересу. Келече қабарчылыққа қаршы прокурорлар seçimlerinin екі сынавындан кечті. Муэссесе yolbaşçısı Nazar Холодницкий мен субъетте берілген провокацион суалер insan çeşit vaziyetlerde озыны насыл алып барғанını көрмек Може, коли мүмкін. там не вистачає, напевно, що щирості, відкритості до комісії водночас і закритості до інших, наприклад, факторів, які можуть сприяти і будуть їх
переслідувати вже під час роботи. Співбесіда вона якраз дозволяє подивитися, чи є в людини ті якості, які потрібні для антикорупційного прокурора, зокрема. Тобто, як вона спілкується, її манера викладання думки, її поведінка. Тобто це те, що ми за комп'ютером не можемо побачити. Як вона публічно готова працювати. Капулар ачык рақыпны әрбір намзедден лейбілі. Олар коридорда туралар. Базылары интернет вастасынен трансляцияны бақалар. Заспокою, я кажу, загальний фон тут тихо, так знаєте, тихо, моторошно, так чутно все. Я слухаю і запам'ятовую питання, які задають. У вас немає досягнень? Були досягнення, але, вибачте, спішу дуже. Можу сказати, що одного точно на 5 років посадили. Як будете поводитися з корупціонерами? Ви дуже красива жіночка, але я відмовлю. Хабарчылыққа қаршы прокуратурасына бірінші ерге учинсан идеяйты умуменесі 30 ер. Егерде 75 намзеттен эпысы вакансия топланылмаса, яны конкурс иляны телечек. Эльвина Сидбулаева, Эльдар Исматов, Заман, АТР. Украина юрджысы Джамала шлях до дома ерына видеоклипны нумайыш етті. Режиссер Анна Копылова. Видео Дорткун девамында Гурджистанның чешит шерлерінде чықарылды. Шлях до дома ерінің презентациясы кечкен сенесі майыс 18-інде Қырым татарларының сүргінлік фажиасының елығында кечті. Композиция «Подых» альбомына көрсетілді. Бұл сене Қырымлы Джамала Евровидения конкурсының Украина сечівінде Қырым татар халқының сүргінлігіне бағышланған 1944 ерінен иштирак етecek. Бұл сонки хаберіміз еді сізге ей ақшамлар тілейміз, сағылықнен қауымыз.